кенгір су қоймасын соңғы жылдары балдырлар басып барады. Арнайы зерттеу жүргізген қазақ балық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының мамандары оның себебін су айдынындағы балықтың азаюымен байланыстырады. Сондықтан көлдегі балықты көбейту мақсатында шаралар қолға алынды. Бұл жолы алғаш ұйымдастырылған экологиялық акция аясында Қапшағайда өсірілген 370 мың сазан шабақтары жіберілді. Мамандар сазан тұқымының таңдауымыз бекер емес дейді. Балықтың бұл түрі Өсімтау және Жезқазған сияқты климаты қатал өңірлерге төзімді келетін көрінеді. Өндірістік аймақты сумен қамтамасыз ету мақсатында Қаныш Сатпаевтың бастамасымен салынған су қоймасының сыйымдылығы 319 миллион текше метр. Қазір мұнда балықтың 10-нан астам түрі тіршілік етеді. Білесіздер, ауа райына бізде суық, қыста суық, жаздың өзі оңтүстіктегідей сияқты емес. Сазан балығы бұнда жақсы бейімделіп өмір сүруін біз дәлелдеп зерттеулер нәтижесінде соның мақсатында ұсыныстар бергенбіз. Сазан балығы именно нағыз өміршаң болып табылады. Осы кенгір су қоймасының балық өсімталдығын, яғни рыба продуктивностісі деп айтамыз, соны көтеруге өте жақсы үлесін қосады.